Сәлеметсіңдер ме балалар? Қандай тапсырма бердік оған? Қандай тапсырма бердік? Табиғат ресурстарын игеруде қандай мәселелер туындайды? Айзира айтып жүрді. Қоршаған ортаны ластануы, ландшафттың өзгеруі, биологиялық емес су ресурстарының сарқылуы ластануы. Табиғат қоршаған ортаның ластануына қандай себептер әсер етеді балалар, иә? Қандай себептер әсер етеді? Ал аймай. Кенді жер қойнаудан алғанда жер құртса топырақ бөлінеді. Қоршаған ортаны ластанудан қорғаудың қандай шаралары бар қазіргі кезде? Тәрбие, тағы кім айтады? Тағы кім айтады? Ал, Саябай. Рекультивациялау, бүлінген жерді қайта өңдеу, ойыс карьяларды бос жыныстарды толтыру, жасанды көл жасау. Ал, Гүлайым. Қорген қалдықтарын жою және қайта өңдеу. Ой, қозғау балалар. Суретке назар салып қарайды. Суретте не көріп отырмыз? Тағы не көріп? Шақ, міне. Яғни нені түрлерін көріп отырмыз? Күнделікті біз бұл көліктерді қайтып жүрміз. Пайдаланып жүрміз. Бұлардың негізгі қызметі не? Не істейді? Жолаушы тасымалдайды және жүк тасымалдайды. Ендеше бүгінгі сабағымыз не туралы екен? Көлік туралы. Жақсы. Дәптерімізді ашып жазып қояйық. Бүгінгі тақырыбымыз көлік инфрақұрылымы деп аталады. Көлік инфрақұрылымы. Инфрақұрылым, көлік инфрақұрылымы. Сабағымыздың негізгі мақсаты балалар Қазақстанның компоненті қамту негізінде көлік инфрақұрылымының элементтерін сипаттап, маңыздылығына баға беру. Тақырыпты айтқан кезде көлік инфрақұрылымы. Инфрақұрылым деген ұғымды алғаш рет естідіңдер. Инфрақұрылым дегеніміз не? Міне осыған түсініктеме беру деймін. Инфрақұрылым дегеніміз балалар бұл халыққа қызмет көрсететін салалардың жиынтығы екен. Инфрақұрылым екіге бөлінеді. Әлеуметтік инфрақұрылым және көлік инфрақұрылымы. Әлеуметтік инфрақұрылым дегеніміз балалар күнделікті сендер өмірде бізге әртүрлі жаңағы қызмет көрсетіп жүрген салалар. Мысалы дүкенге барамыз, не істейміз біз? Сауда жасаймыз. Яғни сауда халыққа қызмет көрсету. Қазір біз қайда отырмыз? Бұл бізге мектеп білім алу үшін керек, яғни ғылым білім саласы. Ауырса қайда барамыз? Больницаға барамыз, ауруханаға барамыз. Яғни жаңағы медицина саласы дейміз бұны. Осы медицина саласы да әлеуметтік инфрақұрылымға жатады. Барлық қызметі бізге ақша туралы қызмет көрсетеді. Міне осындай әртүрлі салаларды әлеуметтік инфрақұрылымға жатқызады екенбіз. Бұл тақырыпты біз алдыңғы сабақта жан-жақты қарастыратын боламыз. Ал бүгінгі тақырыбымыз біздің көлік инфрақұрылымы екен. Жаңа балалар көліктің түрлерін өздерін атап өттіңдер. Өйткені бұл біздің өмірге байланысты, өмірде кезігіп жүрген дүниелер. Жалпы көлік үш түрге бөлінеді екен. Қандай деп? Құрлық көлігіне қайсыларын жатқызамыз? Су көлігі қандай түрге бөлінеді? Енді осы көліктің барлығы құралы көлік өзара бір-бірімен байланысы көлік жүйесі деп аталады. Енді көліктің өзі бірқатар құрамдас бөліктерден тұрады екен. Қандай құрамдас? Бірінші құралдары, оған не жатады? Пойыз, жаңағы кеме, бұларды біз көлік құралдарына жатқызамыз. Осы көлік құралдары бізге тасымалдауда қызмет атқарады екен. Екінші құрамдас бөлігі жолдар. Яғни не ол? Автомобиль жолдары, тас жолдары, қатқыл табанды асфальтталған жолдар дейміз. Қайсысын бастайсың алайын? Теміржол көлігі ауа райы жағдайын болған қайта тұрақты жұмыс істейді. Құны
жүк айналымы 15%. Дүниежүзінде теміржол бойынша көрмегенбіз де алып берайық. Автомобиль мен жылдам рөлі көліктеріне жатады. Оның қызметі жолаушы мен жүк тасымалдайды. Кемшілігі ауаны ластайды. Артық жүк тией алмайды. Және де бағасы қымбат. Я бағасы. автомобиль дүниежүзі бойынша жалпы ұзындығы 25 миллион километр. Жүк айналымы 10%, жолаушы тасымалы 80%. Қазақстандағы ұзындығы 100 мың километр. Автомобиль жолдар ұзындығы бойынша бірінші орын әуежайы Чико қаласында орналасқан. Ханеда әуежайы Токио қаласында Хидроғалия орналасқан. Қазақстанда басты әуе айлағы Астанада. Елімізде әуе тасымалын 20 әуе компания атқарады. Ең үлкені Air Астана халықаралық жүк жолаушы тасымалы. Жақсы. Сонымен баламне көліктердің түрлерінің ерекшеліктеріне құрылымына сипаттама беріп өттік, иә? Ол туралы білім алдық. Біраз енді осы аталған көлік түрлерінің басты магистральдарын картадан анықтап көрсетуіміз керек. Қазақстанның басты көлік магистральдарын атап картадан тауып көрсетеміз. Бірінші қатар теміржол магистралі, екінші қатарға автомобиль магистралі, үшінші қатар құбыр магистралі, сендерге су магистралі. Осы магистральдарды қазір картадан анықтаймыз. Қандай Қазақстанның басты магистральдары өтеді? Су жол магистральдары, теміржол магистральдары, автомобиль магистральдары, құбыр магистральдары картадан анықтап көрсетеміз. Келесі екінші қатар бізде автомобиль магистральдарын көрсететін Қазақстанның басты келеді. Қазақстан автомобиль магистральдары елімізде Еуропа мен Азия байланыстыратын автомобиль магистральдары өтеді. Алматы, Нұр-Сұлтан, Қостанай, Алматы, Нұр-Сұлтан, Петропавл, Алматы, Семей, Павлодар, Алматы, Шымкент, Ташкент, Алматы, Ақтөбе, Орал, Самарқанд. Қазақстан арқылы өтетін халықаралық автомобиль жолдарын Батыс Еуропа, Батыс Қытай бағыты. Ол Ақтөбеден Қызылордаға, Қызылордадан Шымкентке, Шымкенттен Тамызға, Тараздан Алматы, Алматыдан Қытайға өтеді. Жалпы ұзындығы 8445, Қазақстан аумағында 8480. Келесі магистраль, ол магистральдар бойынша. Ал келе қояйық. Қазақстан құбыр магистральдары, газ құбырлары, Орта Азия орталық, Бұхара Орал, Ташкент Алматы арқылы өтеді. Қазақстан құбыр магистральдары Атасу Алашөңкеу Қытайға кетеді, Омскіден Павлодар, Шымкентке кетеді, Атырау Ор, Атырау Самараға, Атырау Новороссийск, Атырау Бейнеу, Ақтау. Не тасымалдайды? Май. Май тасымалдайды. Жақсы. Келесі су магистральдары. Қазақстанның магистральдары. Біріншісі Жайық өзені, Магистралья. екіншісі Ертіс өзені, үшіншісі Сырдария, Есіл өзені. Қазақстанның ең үлкен порттарының бірі Ақтау мен Атырау. Жақсы. Міне балалар, Қазақстаннан өтетін басты көлік түрлерінің магистральдарын атап картадан көрсете алды. Жұмысшылармен бағалаймыз. Енді осы білімімізді ары қарай негіздеу мақсатында қазір бір қатар тапсырмалар орындаймыз. Ол үшін білімнен платформасына барлығымыз өтеміз. Нұрболатта бізде 100%. Касимова Айсуда 80%. Саян 60%. Еркебұлан 80%. Ары қарай
Biz бүгінгі сабағымызды қорытындылау ретінде кім жылдам деген ойын ойнап жүрейік. Тез сұрақтарға жауап береміз. Дайынбыз ба? Иә. Ең жылдам көлік қайда? Ең лас көлік? Ең арзан көлік? Қақпаны қақпаға дейін жеткізеді. Кері байланыс береміз. Кері байланыс жетеді. Қай? Мына жетеді қайыққа. Егер сабақты бүгін жақсы тоғыз деген болсаңдар, жасыл түсті қоямыз. Егер әлі де білгім келеді, жартылай ғана түсіндім, ұқтым дейтін болсаңдар, сары түсті. Мен әлі де мен ғана түсіндім, ұқтым дейтін болсаңдар, сары түсті. Мен әлі де мен келмедім, әлі де көп білгім келеді, мұғалімнің көмегін қажет ететін болсаңдар, қызыл түсті, ең параграф, құрылым инфрақұрылымы, жаңағы картадан өздерін атап көрсетіп, меңгерген көлік магистральдарын кескін картаға түсіреміз. Көлік экологиясы деген тақырыпта эссе жазып береміз. Сабақ аяқталды.